Жеңілдіктегі күрең қызыл моделіміз. Осыны жақынырақ таныстырып өтейін. Өткен жылы бұл 40 мыңнан жоғары сатылған, қазір керемет жеңілдікпен сатылып жатыр. Жаппай сатылымдарымыздың бірінде осы. Размерлері, каждый размер екі екіден. Осыған бір үлгеріп қалсаңыздар болады. Жақынырақ өздеріңізді таныстыратын боламын. Мынаның терісі, мына өзіңіз өздеріңізге көрсете кетейін. Мына тері, бұл жаңағы тері емес сияқты көрінеді өзі, бірақ мына жағына қарасаңыз, таза теріден жасалған. Сосын бір ерекшелігі, мынаның ерекшелігі, влажный салфеткамен сүртіп жүре бересіз. Ал табанның ерекшелігі ево, сосын жаңағы влажный салфеткамен сүртсеңіз, ағарады бірден, кір болса да ағара береді. Сосын мына жердегі, мына басындағы қисықты көрдіңіз бе? Мына басындағы қисықты сол саусақтың мынандай ұштарымен параллель болсын деп. Мен бұл өзімнің бір дизайнерлік жұмысым деуге де болады толыққанды. Бұл аяқта керемет жарасады. Бағасы 33 500 теңге. Бұл мүмкіншілікті жіберіп алмаңыз. Баршаңызға сәттілік тілеймін. Метік Самғау.